Армысыздар, менің сүйікті де сүйкімді көрермендерім. Сағынып қалдыңыздар, білемін. Бірақ біз командамызбен жазғы демалысқа кеттік. Үзіліс керек болды, бізге де демалыс керек болды. Демалып алдық, енді жұмысымызды қайта бастадық. Енді күтіңіздер. Мына студияда неше түрлі кейіпкерлер болатын болады. Сіздердің алдыларыңызда Айдана Сәкенқызы, халықтың арасында Рет Айдана тәтелерің, отбасылы психолог және де секс-коуч. Мені жоғалтып алмас үшін әлбетте Инстаграм парақшама жазылып алыңыздар. Міне. Все. Өмір сүріп күнмен, айды сүйдім түнде мен. Айда күнде жақсы ғой. Бірін білмегендей отыра, ешкімге айтылмаған құпия бізде бүгін қонақта тоқал. Бүгін тоқал бәйбіше тақырыбын қозғайтын боламыз. Неліктен ешкімге айтылмаған құпия деймін? Өйткені шын мәнісінде ешқандай бұқпасыз, боямасыз әрбір кейіпкер өзінің құпиясымен бөліседі. Дәл осы жерде. Енді сіздерден қолдау керек бізге. YouTube арнамызға жазылып қойыңыз, ұмытпай, және де комментария мен лайкты ұмытпаңыздар. Ал сәлематсыз, мен сізге сіз демей сен дей берейінші, өзіме кішкене жақын тарту үшін әрбір кейіпкерме сен деп сөйлеу маған ыңғайлы болып тұр. Қарсы болмасаң? Конечно. Қош келдің. Рахмет сөзімізді жерге қалдырмай келгеніңе. Біздің оқырмандарымызға осы бір тақырып өте қызықты болды. Қалай деп біз әйелдер өзіміз өз күйеуімізді ешкіммен бөліскіміз келмей тұрады ғой. Мы даже не представляем, қалай еркек екі әйелмен тұрады. Қалай деп. Осыны бүгін сенің аузынан ашық бар ғой, естігіміз келеді да. Өз әңгімеңді еркін қалай бар солай айта бер. Мен түсінемін, камера алдында қысылу бар сенде. Бірақтан да менің алдыма келген қонақ маған сенеді да, маған сен өзіңді еркін ұстап, бар шындығыңмен, бар құпияңмен бөлісе бер. Енді мен сенің туған жеріңе, отбасыңа тоқтамай қояйын. Жасыңа тоқталайықшы. Жасым 30-да. Жасың 30-да, сен тоқалсың. Иә. Қанша жасыңда тұрмысқа шықтың? Барлығын о бастан айта берсең. 4 жыл алдын тұрмысқа шықтым. Қазір бір ұлым бар. Күйеуімнің екінші әйелімін. Сол маған үйленген кезінде ол басынан негізі тоқал алам деп жүрген әйеліне. Себебі әйелі вообще сыйламайды екен оны. Сен кімге керексің деп. Сол кемсітеді екен да. Кемсітеді? Иә. Ол кісілер қанша жыл бірге тұрған? Тұрады ма әлі? Әлі тұрады. 30 жылдай бірге тұрған. 30 жылдай? Сонда сіздің күйеуіңіз сізден неше жас үлкен? Күйеуім өзімнен 30 жас үлкен. Вау. Сол. Мына жерден әңгіме қызық. Сіз дым қысылмаңыз. Еркін өзіңіз ұстаңыз. Сіз бүйтіп қысылған сайын мен де бүйтіп жиырылып алдым да. Сұрақтарын бәрін ұмытып. 30 жас үлкен екен, иә? Иә. Сол ол басынан сыйламаған, сосын күйеуім намазда болған. Сол намаздағы әйел керек болған, тыңдайтын, өзіне бойсынатын деген дейді. Шариғат бойынша алуға рұқсат берген, сен де ала бер деп өзі әйелі аузынан айтқанда. Рұқсатын берген ба? Иә, өз батамды бердім деп. Сосын ол шынымен де алады деп ойламаған ба, білмеймін. Сосын біз үйленеміз. Маған сөз салғаны былай болды. 2 жыл әйел іздеген, сол тоқалдыққа. Сол 2 жылдан кейін өзінің дос балаларына айтады маған екінші әйел керек деп. Дос балаларының барлығының екінші әйелдері бар ма? Дос балаларында жоқ, бірақ бір дос баласында бар екен. Неге мен бұл сұрақ қоймын, өйткені ойладым да, может достарына қызығып, мен де алып көрейін деген сияқты ой болды ма деп ше? Иә, жан досында болған екінші әйел сол айтқан, мен тауып берем деп.
сонымен өзінің досы өзінің әйеліне айтады, әйелі маған айтады да. Дос әйелі менің подружкам болатын. Сонымен подружкасында менің фотоларым болған. Сол фотоларын көрсеткен, күйеуіне мынаны көрсетіп көрші деп. Сонымен негізі басқа елдің азаматы болған. Сіз намаз оқисыз? Иә, намаздамын. Сіз хиджаптасыз, иә? Иә. Бірінші әйелі хиджапта ма? Жоқ, хиджапта емес. Оған намаз оқитын әйел керек болған ғой. Маған фотомды көріп ұнатып қалады да. Сол басқа елге маған ақша жібереді самолетқа, осы Алматыға келу үшін, Қазақстанға. Сосын біз кездесеміз, отырамыз, сол жаңа дос баласы, мен, оның подружкасы, менің подружкаммен, төртеуміз отырып танысамыз. Сол кезде айтады, екеуміз жеке қаламыз. Менің әйелім бар, бірақ оныңдан көңілім суып кеткен, ұнатпаймын, жақсы көрмеймін. Екінші әйелді іздеп жүрмін деп. Сосын мен ойланамын дедім. Бір айдай ойландым, бір айдан кейін жауап бердім. Енді ажырасайын деп тұрған екен деп. Мен шықсам, ол бәрібір тоқал болмаймын ғой, бәрібір ажырасып кетеді деп ойладым да енді. Өйткені ол өзі сөйтіп айтты. Иә, ұнатпаймын, жақсы көрмеймін деп айтқаннан кейін солай ойладым да. Бірақ ол айтты ма, ажырасам ғой бәрібір деген сияқты сөздер? Жоқ, ол айтқан жоқ. Менің өзімнің ойым болған сол. Бір ай ойландыңыз, ойландың, иә? Иә. Қалай болады екен? Өзің дайын болып бедің, өзің қалап бедің негізі тоқал болуға? Негізі мен қалаған жоқпын. Бірақ енді ажырасады деген ой болды ма білмеймін неге. Сүймеймін дегеннен кейін мен ұнатып қалған адам бәрібір ажырасатын шығар деп ойлағам да. Былай ойламадың ба? Басқа жігіттер көп қой, я достойна лучшего дегендей бір сезімдер, ойлар мазаламады ма? Жоқ, ондай. Мен өзім намазда болғаннан кейін ондай көп жігіттермен сөйлескен де жоқпын. Былай жақсы жігіт деп таныстырғаннан кейін. Тұрмыста болмағансың, иә? Жоқ, болған. Тұрмыста болдың, иә? Болдым, иә. 3 ай тұрмыста болдым. Сол өзімді, самооценкам түсіп кетті ма, содан кейін 3 ай тұрмыста болдым. Осы жерден поподробнее, пожалуйста, бізге қызық. 3 ай тұрмыста болдыңыз. Ол жерде бала болды ма? Жоқ, ол жақта бала болған жоқ. Ол некеде де сіздер кездеспей, бір кездесіп тұрмысқа шықтыңыз ба? Қалай болды? Бір кездесіп, махаббат болған жоқ. Ол былай шыға салдым да, ол намаз оқитын жігіт. Ол кезде намаз оқымайтын, мен де оқымайтынмын. Бала болып шығып кеттім да, одан кейін 3 айдан кейін ажырасып кеттік та. 3 ай болғаннан кейін 3 жыл отырдым үйде. Ешқайда шықпай, стрессовать еттім ба, білмеймін. Кетіп қалдым, қайтып келеді деп ойлағам, өзімнен келген жоқ бірақ. Ол той болды ма? Ештеңе болған жоқ. Ештеңе болған жоқ, той болған жоқ, бір кездесу, иә? Бір кездесуден кейін мен осындай жеке сұрақ қойыншы, неге бірінші күйеуіңде де, екіншісінде де бір рет кездесіп, қорықпай ештеңеден кете бересің? Не деген қорықпайтын қайсар қызсың? Немесе сенің үйіңде өзіңнің ата-анаңнан бір қыспақ көрдің ба? Жоқ, ондай қыспақ көрген жоқпын. Бірақ тәуекел деп, осы екіншісінде тәуекел дедім. Анада бала болдым ба, бір жақсы көрем деп айтқан. Бір рет кездескенбіз олнада. Жақсы көріп қалдым деп. Бала болдым енді ол кезде. Жігіттермен жүрген жоқсың ол кезде, иә? Жоқ. Анаңмен ашық сөйлесесің ба? Иә, анаммен ашық сөйлесем кәдімгідей. Анаң айтпады ма? Қалай? Жоқ, анам да ол жақсы жігіт деген негізі оны. Бірінші күйеуің? Иә, анама сендім, және анам жаман бала таңдап бермейді деп ойлағам ғой. Бірақ просто мындай болмады ма деймін да, айту, жақсы танымайсың ғой, кішкене жақсы таныс, жүр, көр дегендей. Жоқ, ол айтқан жоқ. Тұрмысқа сені сұрап келді, соларға тұрмысқа шық деп айтқан. Или сіздерде сондай бар ма елде? Енді басқа елденмін дедің ғой. Иә, аналарымыз таңдап береді біздерде. Бір-бірін ұнатып ондай деген жоқ. Бізде балаға жасқа жеткеннен кейін өзі шыға береді. Сол анасы айтқан қызға үйленеді, анасы айтқан жігітке тұрмысқа шығады ол жақта. Ол жігітпен қай жерде танысып едіңіздер? Өзіміздің елде сол. Жоқ, сайт па, знакомство или? Жоқ, мамам таныстырды деп айтырмын. Таныс. Иә, мамасы танысады.
ешқандай махаббат сезім болмады бірінші тұрмысыңда, иә? жоқ. Екіншісінде де ондай жақсы көрдім деп айта алмаймын енді. Қазір Аллаға шүкір бір балам бар ғой, бірақ сонда да махаббатпен шықтым деп айта алмаймын. Себебі мен оның намаз оқитынына қызықтым да. Намаз оқитын адамдар ешқашан Алладан қорқады ғой деген сезіммен шықтым да. Сол екінші жаңағы өзіңізден 30 жас үлкен күйеуіңіз, иә? Сіз деймін, біресе сен деймін. Ана қалай оны айта берейін. 30 жас үлкен бір кішкене бір қорқыныш сезімі болмады ма? Енді басында қорқыныш болды. Қалай болады екен? Енді не дегенмен үлкен ғой. Қалай болады екен? Не жақсы көрмейміз. Ол мені жақсы көргенмен, оны жақсы көрмеймін деп айта алмадым да. Еще сезімің бар ма деп те сұраған жоқ та ол ше. Сол намаз келісесің ба деді, болды. Серьезный сөйледі. Сол кезде сезіндім де. Серьезный сұрап тұр. Келісесің ба деп. Келісем дедім. Бір нәрсе енді сізді де завлекать ету үшін бірдеңе айтқан шығар. Ақшадан қысылмайсың, пәтер бар дегендей, өзім асыраймын, иә? Сондай болды. Осы елде саған барлығын жасап берем деді. Ата-анаңды да сол барлығына көмектесем деді. Соған мен келістім. Жағдайы бар кісі ме? Иә, жағдайы бар кісі. Тұрмысқа шығам сол кісіге. Ол кезде әйелі уже шын алады деп ойламаған. Мені квартираға алып барды. Басқа жалдап квартирада тұрдық. Сол квартирада тұрған кезде уже көтеріп қойғам да мен. Байқаймын 1,5 айдан кейін көтеріп қойған болам. И 1,5 айдан кейін поликлиникаға, сол жердің поликлиникасына барып тексерілуге барсам, УЗИға түсіп жүрсем, бір кісі сұрайды, сен осы жақтың адамы емессің ғой, мен танимын көп адамды. Сен кімге тұрмысқа шықтың, кімнің келінісің деп сұрақ қоя бастады да. Бір жас әйел енді. Мен айтам, ештеңеден жасырмаймын. Осылай деп айтсам, ойбай дейді, таң қалады да. Неге? Себебі ол бірінші әйелінің подружкасы екен. Сол жерде жұмыс істейтін. Сол мен кеткеннен кейін сразу жеткізеді ол кісіге. И ана кісі сол күннен бастап уже мені іздей бастайды. И табылады, табылып үйге келеді. Келсе истерика ішіп алған. Айтады, сен жәлепсің, біреудің байын тартып алдың, сен не істейсің, сен ақшаң қанша болды, сен неше ақшаға сатып алды деп сондай әңгімелерді айтады. Мен айтамын, ішіп алған адаммен қалай сөйлесесің? Мен айтамын, сіз өзіңіз күйеуіңізге батаңызды беріп сөйткенсіз дедім. Еще араларыңызда ондай давно уже ажырасайын деп отқан адамдар екенсіңдер. Менен көрмеңдер деп солай түсіндірдім да. Еще ішіңдегі бала бар екен, өліп қалсын сенің балаң. Мен бәрібір байымды бермеймін, сен тыныш қоймаймын, өлтіріп кетеді менің ұлым. Сен тауып алады, короче, сондай. Сен қорқып жаса дейді маған. Мен бір Алладан қорқамын дедім. Сол кезде күйеуім келеді, оны алып кетеді. Сен не істеп жүрсің бұл жерде деп. Күйеуім келіп қалады. Болмаса ұрысып кетейін деп отқан еді ол маған. Былай ұрып тиіскен жоқ па? Бірақ жұлқынып кәдімгідей солай тұрған. Сен аяғың ауыр. Иә. 1,5 айлық қой, кішкентай. Ішің кішкентай, иә? Ол кісілердің балалары үлкен шығар да уже? Иә. Олдары менен үлкен даже. Қорықпадың ба? Қорқу сезімі болды ма сол кезде? Менде вообще қорқу сезімі болған жоқ. Білмеймін неге. Бір Алладан қорқам дедім, болды. Не жазды тағдырыма сол болады дедім. Еще мен байың тартып алған жоқпын. Ол саған айтқан тоқал алам деп, ол батамды бердім деп келеке қылып күлген үстінен. Бірақ мен ол кісіні де түсінем негізі. Қанша жыл отасқан, 30 жыл енді бірге тұрып. Үй бала шаға деп өзі де кәдімгідей әбіржіп кәртиіп кеткен кісі екен да. Көрдің ғой, иә? Үлкен кісі ма кәдімгідей? Бала шаға ата ененің қызметі сол. Өзіне қаранбай кеткен кісі екен да, былай қарағанда. Күйеуінен үлкен көріне ма? Иә. Кәдімгідей мамасы сияқты көрінеді. Күйеуің жас көрінеді сондағы, иә? Күйеуім жас көрінеді, иә. Сол батамды бердім дегеніне өкініп қалған шығар.
енді басында қарсы болмаған ғой, өзі кетсең Иә, кете бер, кете есік бер ашық, артынша жаппа, мен де өзімнің қалағаныма шығам деген сияқты. Енді бізде әйелдер жандырамыз ғой, кете бер деп. Бірақ именно кеткен кезде ол әйел үлкен шокта болды, иә? иә, истерика болған онда. Үйіндегі барлық заттарды сындырып, көршісі кейін айтып берді ғой маған. Сол кезде Күйеуі сонда ескертпеген ба? айтқан, мен алам деп. Алам деп айтты ғой, алдым деп айтпаған ба сонда? Алдым. Сосын естіген подругасынан естіп отыр ғой. Сол кезде звондайды. Сен алдың ба деп. Иә дейді. Ол сол кезде уже мен сенімен тұрмаймын, ажырасамыз деп солай ұрысқан. Мен давно біз тұрмаймыз деп шештік қой деп ол айтқан. Сонымен Өзің айттың ғой. ортада мені кінәлі қылып кетті да ол кісі просто. Бірақ қазір жарасты. Бірге тұрады қазір. Бірақ айтайын дегенім 30 жылдай кәдімгідей енді сол үйге сіңген ғой, қызметі сіңген деп айтсам, әйелдерге жаным ашиды да, өздеріне қаранбай, ата ененің қызметі деп, жаңағы күйеуінің қызметі деп өзіне қаранбай кетеді да, көп нәрсені өзінен аяп, ақшаны аяйды. Сол әйелдің түрінен көрініп тұр да, қандай өзіне қаранбағаны, еще күйеу деп жүре бергенде қызғанып па, сол бәр жерден қызғанып, самооценкасы да төмен екені көрініп тұр да оның. Сол айтар едім. Күйеуін қатты жақсы көрген ба? Қатты жақсы көрген, бірақ алам деген кезде ала бер, саған кім қарайды деген да. Сыйламаған ба, білмеймін неге олай болған. Саған кім қарайды, осы жаста уже саған кім қарайды деген. Иә, осы жаста кім қарайды саған? Жоқ, рас қой, енді былай қарасақ 60-тан асты ғой енді, иә. Саған кім қарайды? Сен уже жасың келді, сенің немерелері бар ма? Жоқ, әлі немересі жоқ. Иә, енді бірақ бір жақын арада болып қалар немерелері, өйткені бала шағасы үлкен. Иә. Сөйтіп айтқан болуы керек. Негізі, иә, келіншегінің. Бірақ енді осы жақтан күйеуіңнің әңгімесін естігің келеді да, не дегені? Маған ба? Иә, әйелі туралы. Әйелі туралы ондай көп жамандамайды, просто суып кеткенбіз арамыз. Мен оны жақсы көрмеймін дейді да, кәдімгідей. Жақсы көрмеймін. Жақсы көрмеймін. Тек қана балдарым үшін өмір сүрдім дейді. Сол. Бірақ балдарым десе, онда 30 жыл неменеге тұрасың бала үшін деп. Білмеймін, жақсы көрмесе тұрудың қажеті жоқ қой. Иә. Сол. Солай логично ойланбайсың ба сен? Иә. Сол. Обидно болмай ма саған? Маған обидно болмайды, балдарым деп айтады. Негізі әйелім жақсы көрем деп айтса, маған обидно болатын шығар, может. Бірақ балдарым үшін оған көмектесем. Сол. Былай қарап отырсаң, балалары үлкен, ажырасуға бір ештеңе ұстап тұрған жоқ қой. Балалары кіші болса да. А қазір неге бірге? Сол сұрақты қойып көрмедің бе? Жоқ, бірге кәдімгідей тұрмайды, барып тұрады только. Бірге тұрмай ма? Тұрмайды. Сонда сенімен бірге тұрады? Иә, менімен бірге тұрады уже. Арасында барып тұрады үйіне? Барып тұрады, иә. Мен оған қарсылық етпеймін. Балдарым көріп келем дейді, жарайды деймін, болды. Ақшалай көмектесіп тұра ма сонда? Иә, полный 2-ге бөлінеді ақша. Ақша күйеуімнің тапқан табысы 2-ге бөлінеді. Продуктының бәрін, киім кеншек бәрін, қыдыру дейма, сол бәрін ақшасын сұрап отырады. Мен де оған WhatsApp-тан сөйлескен, телефондарын тексеріп көргем ғой. Сөйлескенде тек ақша сұрай береді екен әйелі. Бірақ анда-санда сағындым деп жазады екен әйелін. Сол. Ол ма? Кісі? Ол кісі жазады. Күйеуің тұра тұр. Күйеуің бірінші әйеліне сағындым деп жазады ма? Жоқ, күйеуім емес, ол әйелі. Әйелі күйеуіңе. Иә, сағындым, келші, көрейінші деп жалындым. Ішіп алғаннан кейін может жазама, білмедім. Мен айтам ғой, сағыңызда бармайсыз ба, көріп келмейсіз ба? Иә. Сол, жоқ дейді. Төсек бар ма ол кісілерде? Мен ойлаймын жоқ деп. Себебі төсек болса ондай болмаушы еді. Айтпай ма ол жағын, ашық төсек болған жоқ деген сияқты? Жоқ, кәдімгідей белгілі ғой ол болмайтыны. Себебі әйелім өзі сағындым деп жазып отса, келші деп даже көруге асығып тұрады да ол әйелдің өзі. Вообще әйел сағынып тұрса, келші көргім келеді десе, значит төсек бар деген сөз ғой. Мен от салып жатқан жоқ енді, кеттердіңдер да. Сағындым десе, значит ол жерде еще бар шығар, может. Иә, қызғанбайсың ба? Бірақ ол әйелден қызғанбаймын, потому что ол менен кәрі көрінеді, еще
жасы да үлкен кісі ғой, ол төсекте от емес екенін ол ясно. Сол. Енді лично енді кетіп бара жатырық қой, бүйтіп тереңнен кетіп бара жатырық енді. Не айыбы бар деймін да. Сіздерде төсек қалай? Жақсы, күшті. Алдын менде бірақ енді намазда болғаннан кейін бәрі болмайды, харам деп сөйтетінбіз. Мен өзім жабылып, былай қысылып, ұялып сөйтетінмін. Бірақ сіздің курсыңызды сатып алғаннан кейін шетелге барып келдік қой. Ойбай. Недавно. Сен маған қай кезден тіркелгенсің сонда? Уже давно. Курсты бірақ недавно алдың, да? Иә. Сол сіздің курсыңызды алғаннан кейін уже ашыла бастадым. Сол күйеуімде таң қалады, сен басқасың уже деп. Уже путевка алып барып келдік уже. Бірінші әйелмен бармаған жерге менімен барып келді деп қуанамын менде. Курстың арқасында. Бірінші әйелмен іс жерге шықпаған ба сонда? Жоқ, шыққан бір рет. Баста үйленген кезінде шыққан екен ол, жас кезінде. Кейін шықпаған, вообще ешқайда шығармаған ғой. Ал атамыздың аппаратигі жұмыс жасайды ма өзі? Нормально ма? Иә, конечно. Күшті жасайды ғой деймін бе? Неге олай? Жас жігіттер уже аппараттар істемей жатыр бар ғой ше. Просто тиіп па деп ше. Күтінген кісі ғой, өзіне қарамаған. Мынаны қара, осындай әңгімелер маған қызық та ше, сразу қарашы жылмыңдап кеттім. Яғни денсаулығы жақсы, иә? Иә, жақсы өте. Қарны бар, жаңағыдай толып кеткен ба? Да? Симпатичный өзіме деймін бе? Өзіне қарап қалған кісі. Қарап қалған, иә. Сол. Еще мен айтам да, маған үйленгеніңізге өкінбейсіз ба деп, мен жақсы көресіз ба деп сұрайды ғой әйел адам бәрібір. Сен менің тәттімсің ғой, кішкентай бала сияқтысың, ойнап күліп деп жаңа. Бірге ойнаймыз кәдімгідей бала сияқты. Оған енем ұрсады. Әй, сендер бала емессіңдер ғой. Енең ұрсады, тұра, подожди. Енем бар. Енеңмен бірге тұрасың ба? Басында тұрғам, қазір бөлек тұрамыз. Тұра, менде математика, физика отыр, басым миым қақпай жатыр. Бірінші әйелі енесіз тұрады. Енемен тұрған ол. Маған үйленгеннен кейін ол бөлек тұрып кетті да. Саған үйленгеннен кейін әйтеуір енесінен бөлек шықты ма? Бөлек кетіп қалды, ененің бәрін саған тапсырдым деп. Саған бұйырсын деді, сосын барып. Мен көргенім сен көрші алсаң. Иә. Жассың ғой, ал құтырып ал тидің ғой, мә деп ше бәрін. Байында бер, денесінде бер, бір жағынан жақсы деп. Одан кейін қайтып алды ғой. Қайтып алды? Мен кетіп қалғаннан кейін барды ғой, енді қайтеді енді. Кеткенде бөлек шығам дедім, мен тұрмаймын деп. Содан сен бөлек шығам дедің ба? Иә. Мен бөлек тұрам, ол 25-30 жыл бірге тұрған болсаңыз, өздерің бір-біріңе үйреніп қалдыңдар, қызыңыздай болып қалған сияқты шығар деп өзіне тапсырдым тағы да. Енесімен жақсы ма сонда қарым-қатынасы? Болады енді. Олардың? Иә, менімен тұрған кезде оны мақтайтын. Ой, бұндай. Онда сізге соның тамағы ұнаса, сол келсін дедім. Мен бөлек шығамын дедім. Сонымен оңай болған жоқ, бірақ бөлек шығады. Күйеуің сонда сен не айтсаң соны істеп жүр ма? Соны істейді. Мен айттым, мен бір үйдің еркесі болып өстім былай қарағанда. Енді біреудің сөзін көтере алмайды екем. Тем более бірінші әйеліңізді мақтайтын болса, мен оны вообще көтере алмайды екем дедім де. Кеттім. Сол. Мінезі қалай енең? Нормально енді. Жақсы деп те айта алмаймын, жаман деп те айта алмаймын. Сыйдырмай, күн көрсетпей ондай болған жоқ па? Екінші қатын неге алып келдің деп айтып сен. Жоқ, ондай айтқан жоқ. Баласының сөзі ғой енді. Баласы не десе сол болып тұр ғой оғанда. Просто жаңағы мақтап қалғандар ұнамайды да маған, просто ананың тамағы бұндай екен, бұндай еді. Салыстырады, иә? Иә, салыстырып отырады да. Содан кейін мен тұрмаймын дедім бір жерде. Сөйтіп, қайтарып бердің енесін, маң деп сөйттің да екеуің қол ұстасып бөлек кеттіңдер ма? Иә. Енесі, тұра тұр, енесі бар, иә? Иә. Жасын сұрауға қорқып жатыр мына жерде. 80 жаста енем. Ё-моё. Сол. Тамаша. Бөлек тұрасыздар, он обеспечивает, он до сих пор работает, да, жұмыс жасай ма? Иә, жұмыс жасайды. Пенсияға шықпаған ба, или жеке бизнес па, не жұмыс? Бизнес қой. Сол. Комфорт па өмірің? Иә, Аллаға шүкір, жақсы. Қалаған жеріме барам, қыдырам. Ешкім ене деген жоқ, әй дейтін ене жоқ. Өзіммен өзім жүре берем. Сол анда-санда барып тұрады енді, әйел жағына. Сол кезде жалғызданып қалам енді.
бірақ сонда да жазбаймын ғой, не істеп жатсыңдар деп те жазбаймын ғой. Ол айтады, сен даже менің жағдайымды сұрамайсың, қайда жүрсің деп те сұрамайсың, саған бәрібір дейді да. Сен өзіңе сеніп тұрған сияқтысың. Иә, потому что менен жасын таба алмайды ғой деген сияқты. Жас қана ма бұл жерде, менен отын десейші. Иә, отын таба алмайды ғой деген сияқты ғой. Екеуің айтып қалдың, ойнаймыз бірге, жаңағыдай қылықты болып тұрсың ғой сондағы. Иә, енді Балаша сенімен ойнап жүрсе. ойнайды, иә. Бәрі таңғалады. Көшеде де бір баламызды ойнататын жерде де бір-бірімізге шарик лақтырып сөйтіп елдер таңғалады, мыналар жынды ма деп. Мен де оған қалыспаймын, ізінен қуалап жүріп тістеп сөйтіп ойнай беремін. Содан ол қуанады балаша, білмеймін. Сол бір ана қылықтарыңа мәз десейші. Иә. Өз әйелі үлкен болып кеткен. Үлкен болып кеткен. Еще курс алам дегенше ондай болған жоқпын мен, бірақ курсты алғаннан кейін барып кішкене ашылып сөйтіп, ата несі түйіліп қалғыңыз едім ғой. Тұйық едің, иә? Түйіліп. Үндемейтін, сұрақ берсе жауап беретін, сондай болатын. Басында переживать етедім, енді ана елі бар, қалай болады. Одан кейін өзіме сеніп, самооценкам кішкене көтеріліп сөйтті ғой. Ашылып. Иә, ашылып сол. Одан сайын ол ашылып, ойнап сөйтті. Поддержка беріп сөйтіп. Новый техникалар жасасаң, қызықты, не істейді, қандай реакциясы? Таңғалады, шоке болады кәдімгідей. Сен вообще бұзылып бара жатсың дейді. Күшті. Еще истористар қоямын ғой, андай инстаграмдарға, аңдып отырады. Әйелі ма? Иә, гүл берсе де, не қойса да бәрін қоямын ғой. Қайда қыдырдық, бәрін сол тексеріп аңдып отырады. Аянбайды ма? Қолы ашық па күйеуіңнің сондағы? Иә, ашық. Маған келгенде ашық енді. Білмеймін мен анаған қалай. Ол да оған берсе, бірақ енді ол да қойушы еді деп ойлаймын енді историяс. Оған бермейтін сияқты ғой. Ештеңе де андай. Продукты андай-мындайға жіберетін шығар. Гүл андай не берген көрмеппін. Берсе де көрсететін еді ол. Историяс қойып маған жарысып ше. Иә. Сондай бар ма? Сондай бар. Бір жерге бір рет баласымен барып қалған ғой, оның да. Сол историяс қояды ол да. Күйеуіңмен тұрады ма? Жоқ. Қоя ма? Қоймайды ол вообще. Қанша баласы бар бірінші некеден? 4. Сол мен қоям ба, бәрін тексеріп отырады, аңдып. Сразу көреді ғой. Сол еще мен туам дегенше сұраған адамдардан ұл ма екен, қыз ба екен, қалай екен деп бәрінен сұрап шықты. Ол әйелдер маған айтып келеді, сен сұрап жатыр деп. Сол. Былай бірақ екеуің жақын араласып көрмедіңдер, е? Жоқ, вообще. Қызғаныш бар ма ода, білмеймін. Әлі де қабылдай алмайтын сияқты. Мен араласқым келеді, бірақ ол білмеймін негедір. Енді өзіне қаранып бастады, айта алам. Ол инстаграмдарына нормально боянып, нормально киімдер алып, сол өзіне қаранып бастапты. Мен мотивация болдым ғой деймін ба. Атак өзіне қарамайтын әйел еді. Сол. Сіздерде қайта жақсы екен, кейде Тоқал мен Бәйбіше күндерімен бөліседі ғой, понедельник, вторник, 3 күн мына жақта, 3 күн мына жақта дегендей. Сіздерде тек барып тұрады, иә? Барып тұрғанда тоже бізде сондай. 15 күннен барып, маған келсе 15 күннен ол жаққа барады сондай. Да? Иә, мен өзім қалған күндері жалғыз болам. Сен бірақ бүйтіп айттың ғой, в основном менімен тұрады дегенде. Менімен тұрады в основном. Бірақ 15 күнге де кетіп қалады, да? Иә, бірақ ол жұмыстармен, чисто жұмыспен кетеді да. Атак оның үйінде ондай көп қалмайды. Мен сияқты көп қалмайды да. Мен постоянно мен наоборот жұмысқа кет деп жіберіп отырамын ғой. Үйден шықпай қойдыңыз ғой деп. Ол басында қатты кері өзіне қайтару үшін барлығын жасаған шығар деп ойлаймын мен ше. Тәтті тамақтарын жасап, бір түнде қосылуға тырысып, әйел адам өзі кеш есін жияды ғой. Иә. Керек емес сияқты, ой, бара берші, кім қойш дейді да. Бірақ именно горизонтта соперница пайда болған кезде, вот, тогда и включаются, өкінішке орай. Мысалы ше, ата-анаңа тоқталған кезде кішкене жабылып қалып тұрсың да, бірақ сонда да сұрайыншы, сенің көзінше анаңды әкең ұрды ма? Жоқ, ұрмаған. Ұрсып, айғайлап, ондай болған жоқ па? Жоқ, ұрысса да біздің көзімізше ұрыспайтын. Біз бір жаққа кеткен кезде ұрысқан болады,
бірақ татуласып кететін кәдімгідей. Көбінше ішкеніне байланысты ұрсатын, мамам не үшін ішесің, неге олай қоймайсың деп. Сол бізде еститінбіз сол сөздерді. Бір үйіңнен қашу сезімі болмады ма өзіңе? Жоқ, вообще болған жоқ. Наоборот, менің басты мақсатым мамамды сол кісіден құтқару болды. Білмеймін неге. Себебі ішіп жаңа бағаламайтын да, мен әйел ретінде көрем ғой, бағаламайтын вообще мамамды. Не бір подарка бергенін көрмейсің, не қыдыртқанын көрмейсің да. Сол әйел ретінде тек қана жұмыс, үйдің тірлігі сол бала-шаға. Еще жыл сайын туа береді. Мен айтам, не үшін туасыз? Сыйламаса, не қыдыртпаса бір жерге деп. Сол айтатын. Ой, олай айтпа дейтін. Олай айтпа? Иә. Намаздағы кісі ма сонда? Жоқ, намаздан оқымайтын мамам. Жыл сайын туа. Көп балалы ана? Көп балалы болғанда 4-5-еуміз ғой. Сол. Енді дұрыс қой, мысалы мына жерде енді өзің былай ашылып мойындағың келмесе де 4-5 бала, иә? Иә. 5 бала, әкең ішеді тоқтаусыз. Иә. Анаң жұмыс жасайды, бала туады, еще жұмыс жасайды. Бұл жерде бәрібір де толыққанды мына ақшадан бәрібір таршылық бар ғой, иә? Былай қарағанда негізі әкем ішсе де жұмыс істейтін, бір жерде болып, бір жерде істейтін. Бірақ ақша әкеп тұратын да, одан кейін әбден беріліп кетті да ол кісі ше, жұмыс жасамай кетті. Не ақша әкелмейді. Продуктыны де мамамның өзі табатын. Содан енді ажырасты, мамам керек емес болды деп, тоқтады деп. Сол. Ізін қуалап кетті ана кісі де. Екінші, менің таңғалдыратыны, бірінші күйеуіңде де дұрыс танымай тұрмысқа шықтың, екінші күйеуіңде де дұрыс танымай тұрмысқа шықтың. Бірісінде бір жүрегіңді жаралап, бір неған жоқ па? Махаббаттан бір қиыншылық көрген жоқсың ба? Жоқ. Мен білмеймін, идеалымдағы жігіт ол өзімнің қазіргі күйеуім. Оның алдын жолықтырған жоқпын да, ондай жігіт. Сыйлайтын, былай еркелететін жігіттер алдымнан кездестірген жоқ. Сол намазда тек қана намаз оқитынмын, Құран оқитынмын, үйде отырып, ешқайда шықпай. Таңғалатыным ше, еркекке все дозволено ше, бір жағынан ренжимін, неге деп дінмен болады осылай екінші әйел алуға дейді. Бірақтан өзінің бір эгосын успокаивать ету үшін, өзінің бір ләззатын қандыру үшін алатындай екінші әйелді. Қалай ойлайсың осы мен сөзіме, өз ойыңды қосшы? Мен де солай деп ойлаймын. Себебі енді мысалы өзін ойламағанда, ол 3-4 бала жесір әйелді алушы еді ғой, кәрі мысалы. Мені жас қылып алып отыр ғой енді. Жастылайын алып отыр. Өзін ойлаған адам сондай сияқты. Махаббатты көрмеді, аз болып қалды, внимание аз, еркелік аз, жоқ, сондықтан алды да, шаршап кетті да, жоқ, мен екінші әйел аламын деді да, алды. А кто у них в основном решает осындай баланы бір жерге оқуға түсіру деген сияқты, продуктыны алу, ананы бүйту сөйту, оларда бөлінеді ма теңдей? Иә. Олар күйеуім сол жіберіп отырады. Өзінің бюджет қағазы бар, соны екіге бөледі кәдімгідей. Мына продуктыға ана жаққа еще соғым сойсақ та жартысы, тең жартысы бөлінеді. Сол жаққа. Просто ертең ақыретте сұранбайын деп солай сөйтеді. Бала шағамның рызқысын мен беріп отыруым керек бәрібір деп. Бірақ басында шынымен өзі ғашық болып алған ғой, иә, бірінші әйелін. Ол кезде намаз оқымаған ба? Жоқ, ол кезде намаз оқымаған. Кейін намаз оқығаннан кейін уже енді дінге намаз оқы сенде, жабық оранып жүр кішкене деп айтқан ғой. Ол жоқ деп кәдімгідей тыңдамаған да, ішетін болған, барып ішпе десе де іше беретін болған да, енді сол тыңдамаған әйел болғаннан кейін шығар, наверное. Өзі ішпейтін болғаннан кейін ішпейтін жерге апарғысы келмеген, тойларға неге. Сол ішетін адамдардың ортасында жібермейтін болған, ол подружкалармен араласпа деп жаңа ішетін подружкалар болса. Күйеуің айтатын болған ба бірінші әйеліне? Иә, ондай подружкалар керек емес ішетін деп. Сол тыңдамаған ғой. Еще мен сінбей кеткен да. Мен сінбей кеткен кәдімгідей. Кімге керексің, саған кім қарайды деп. Сөйтіп айта берген. Сөйтіп айта берген ғой.
күйеуіңнің артық жаман қылықтары жоқ па, басқа ішіп шегіп жоқ, ондай жоқ. ұрмаған ба бірінші әйелін? Ұрдым дейді. Ұрдым дейді? Иә, білмеймін неге ұрғанын, өзінен бар дейді ол, білмеймін неге. Мә, негізі махаббаттар баяғыда суып кеткен сияқты ғой, бала шаға үшін тұра берген сияқты менің ойымша. Иә. Сені ұра ма мысалы? Жоқ, мені вообще ұрмайды. Маған боқтық сөз айтып көрмеген вообще даже. Вот. Сол еркелетіп кәдімгі еркем деп жүреді сол. Даусын да көтермейді саған, иә? Жоқ, Бірінші әйелге барлық, әйтеуір бірінші әйелі бүкіл ауыртпашылықты көрген ғой. көрген. Туысқан сияқты кеткен. Иә, бір жағынан жеке шекарасы дұрыс қойылмағандықтан, жаңағы жерде не сыйлау, не дұрыс бір-біріне деген қарым-қатынас болмаған, әйелді андай әйел деп ше басып, сен көну керексің, сен осыған шыдау керексің деп барлығын көрсеткенде, соңында уже әйел өзін жоғалтып алғаннан кейін еркек не істейді? Конечно, замена іздейді бізде. Сөйтіп, сені алып отырса, саған бір өзіңде бір обида болмайды ма? Неге мен екіншімін, неге күйеуім тек менікі емес, мені төсек үшін ғана алған жоқ па екен деген сияқты ойлар болмайды ма? Ондай ой болмайды. Себебі кәдімгідей махаббатын көрсетіп, сол вниманиясын беріп отыр ғой. Мен де ойлаймын, ондай басқа адам таба алмайтын сияқтымын, себебі бүйтіп аялап отырған, қол көтермейді, боқтамайды, жақсы көреді. Одан ешқандай жамандық көрмесем, не үшін мен оны басқа адам, басқа ажырасып, басқа адам бірінші болсам да, может, бақытсыз болып жатқандар көп қой, қазір бірінші болса да, ұрады, жақсы көрмейді, солай измена жасайды ғой, бәрібір бірінші болса да. Солай ойлаймын да. Екінші болсам да, Аллаға шүкір, бақыттымын. Толық отбасында ма дүниеге келдің? Иә. Енді мамам бәрі жұмыс жасайтын, мамам, папам бәрі. Өзім де жұмыс жасайтынмын. Сендерде жағдай бәрі жақсы болды ма? Аллаға шүкір. Таршылық көрмедіңдер ма ақшадан? Енді кейде болды, әкемізбен ажырасып кеткен кезде. Сол кезде таршылық болған. Ажырасып кеткен ғой, яғни. Иә. Толық отбасы емес. Иә, қазір ажырасып кеткен. Қазір ажырасып кеткен? Сонда ұзақ жылдар бойы бірге тұрып, сосын ажырасып кетті, иә? иә? Сосын ажырасып кеткен. Таршылықтан ба? Неден? Жоқ, білмеймін, басқа жолды таңдап кетті ол кісі. А. Ішеушілік жаңағыдай жаман жолды. Мен ойлаймын да, просто соншалықты сол бір ақшаның таршылығынан ба, бір стабильностьті аңсадың ба сен деп ойлаймын да. Махаббат керек жоқ, жас жігіт керек жоқ, ештеңе керек жоқ, сезім. Зачем? Маған главное мені асырап, мені жақсы көрсе болды деген сияқты сенде бір ұғым болды ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Мен көп адамдарды көрдім да, ұрып, сондай әйелдерді көрдім, основном өзімнің елімде. Әйелдерді әйел ретінде көрмейді да, ұрып, кәдімгідей жұмысқа тек қана құлдыққа алған сияқты ше. Олардың бірінші әйелі ғой, мысалы да, бақытты ететін адам бірінші әйелін де бақытты ете алады, екінші әйелін де бақытты ете алады ғой. Мысалы, мен бірінші болсам да, екінші болсам да, главный бақытты болсам болды дедім да. Сол жерде ұрып, сондай боқтап, не істемесе болды деп. Қалай сен бір көргеннен өзіңе сенімді болдың? Мен осыны түсінбеймін да. Осы адам мені ұрмайды, мені бақытты етеді деген. Қандай бір сенімділік болды сенде? Сол Аллаға деген сенімділік, басқа ештеңе болған жоқ. Рисковать еттім. Иә, Аллаға кәдімгідей тәуекел еттім ғой. Ешқандай танымаймын, білмеймін. Ол кісінің ажарынан бір байқамадың ба жылулықтың бар екенін? Бірақ байқадым, сыйлап кәдімгідей сөйлегенде сыйлайтын. Кіші болсам да өзіне сыйлап былай сөйледі да сол кезде. Қазірге дейін сондай, Аллаға шүкір, сыйлап сөйтеді. Кіші деп дауыс көтеріп, или өзінің айтқанын қылдырып сөйтпейді да. Өзін кәдімгі сыйлап жүреді постоянно. Еще менің айтқандарыма поддержка жасайды, жарайды, давай көр деп. Жоқ деген нәрсе жоқ та. Мен түсініп кәдімгі поддержка береді. Бала көтерген кезде еркелетіп. Иә, ол кезде вообще. Сол бала қазір де сондай ғой. Қазір екіншісін көтер дейді маған. Да? Иә. Сол. Қорықпайсың ба жасы бір шамаға келіп қалды, ертең не істейсің, қалай болады деген сияқты бір қорқыныш болмай ма? Жоқ. Алла тағала береді ғой рызықтың бәрін. Сол Аллаға сенем, болды. Енді жағдайы жақсы болса, енді саған үй алып қойған шығар? Үй, бала шағасы. Жоқ, әлі ондай жоқ. Үй алған жоқ. Бірақ бұйырса аламыз деп айтқан.
Әйелінде бар, бірақ бірінші әйелінде үйі бар, иә? Иә. Саған алып берген жоқ. Жоқ, әлі маған алып берген жоқ. Айтпайсың ба, үй Айтам. алайық деп? Айтамын, кәдімгідей кішкене шыдай тұр дейді, бір жұмыстарымды реттеп алайын, сосын бұйырса аламыз деп. Солай айтады, иә? Иә, уайымдама дейді. Мен айтамын ғой, вдруг енді бәріміз бір күн емес өліп қаламыз ғой. Иә. Может, сіз ол жасыңыз үлкен, сіз бірінші өлесіз деген сөз емес, просто адам өліп қалуы мүмкін ғой деп өзімде айтамын да. Иә. Сол кезде біз қайда қаламыз, далада қаламыз ба деп. Сен маған главное сенші дейді, болды. Мен саған бәрін реттеп кетемін, егер өлсем де дейді ғой. Қош. Иә, сен уайымдама оны дейді. Наоборот, екіншісін қорықпай болсаң туа бер, Иә. көтере бер деп жаңағы, иә? Сол. Мен таң қаламын, сен не деген қорықпайсың деймін да, білмеймін. Аллаға тапсырдым деп отыра берсек, білмеймін. Өзіміз қорқамыз, ертеңгі күніміз не болады екен, құрсын деп. Жағдайымыз, шүкір Алла, бар болса да қой деп ойланып бүйтіп көтереміз да, қорқамын мен, потому что реально алды артымызды ойлап қорқып, сөйтіп қадамымызды басамыз ойланып. Сендегі өмірің рисковать етіп жүреді екенсің, бар ғой, қылыштың ұшымен. Иә. Өзіңе солай көрінбей ма? Білмеймін. Өкінбейсің ба? Жоқ, өкінбеймін. Бақыттысың ба? Иә, Аллаға шүкір бақыттымын. Шынымен. Иә, шынымен кәдімгідей. Андай ой болмайды ма, жас жігіт болғанда дегендей? Ондай вообще ойыма да кірмейді ғой. Жақсы көресің. Иә. Он привлекает, как еркек Иә, ретінде, иә? еркек ретінде кәдімгідей мен идеалымдағы еркек қой кәдімгі. Сол. Болашақта армандарың, мақсаттарың көп. Иә. Бұйырса үйлі болу. Сол. Шетелді қыдыру, сол күйеуіммен, отбасыммен. Екінші әйел болу қиын ба, тоқал болу? Бұлай еркекке байланысты ғой, негізі маған Алла тағалам сондай. Жақсы жігіт жолықты да енді маған. Аттак енді білмедім басқаларға. Негізі тең көріп, сыйлап, еркелетіп осылай жүрсе қиын емес негізі. Ал бөліп, сол ұрып сөйтетін болса қиын сияқты. Себебі ол бірінші әйел болсаң да ұрып соқса қиын ғой. Бұлай бағаламаса, еркелетпесе, бұлай жақсы көрмесе, ол адаммен тұру қиын болады. Сол сияқты екінші әйелде де сондай ғой. Бір күйеуіне байланысты да бәрінің. Жақсы көріп тұрса, еркелетіп тұрса, онда қиын емес. Егер де сенің күйеуің үшінші әйел алам десе, не дейсің? Ала берсін. Қарсы емессің ба? Қарсы емеспін. Қызғанбайсың ба? Негізі қызғанбаймын, себебі бірінші әйеліне барғанына көндім ғой. Бірінші әйелі үлкен кісі, үлкен әйел. Мен жас алса қызғанатын шығармын, бірақ. Вот, иә, үшінші әйел жас болса. Может, қызғанатын шығармын ондай кезде. Себебі бірінші әйелінен енді қызғанбаймын, себебі жас үлкен шынымен де. Еще төсекте де андай деп ойлаймын. Ал менен де жас болып, еще әдемі болып, от әйел алса, онда, конечно, қызғанатын шығармын. Айтпайды ма үшінші әйел туралы? Жоқ, ол туралы вообще айтпайды. Значит, мен оған айтқам. Үшінші әйел ала бер, бірақ полный мені обеспечивать ет. Кәдімгідей. Үйлі жайлы қалып, кәдімгі көлік алып бер, еще көліктің де қымбатын алып бересіз деп. Полный шетел қыдырдың, болды, пожалуйста, дедім. Үшінші әйел туралы әңгіме қозғай ма сондай? Жоқ, если алам десеңіз деп өзім айтам да. Жоқ, сенің өзің жеткіліктісің маған дейді ғой. 4 әйелге де жеткіліктісің дейді кәдімгі. 4 әйелдің мінезі бар, 4 әйелдің еркелігі бар сенде. Кәдімгідей ақшаны да кәдімгі сенен ауыспайды да ғой дейді. Сол кәдімгідей жұмсайсың дейді. Төсекті де қалап тұра ма? Ол кісі қалап тұра ма, сен ба? Кімде активность? Екеумізде де кәдімгідей. Тойып жүрдеш? Иә. Басқаларға да қарамайды ол вообще. Күндізгі өміріңде де сыйлап тұрасың ба сонда? Иә, бір-бірімізді сыйлап, кәдімгідей поддержка беріп сөйтіп жүреміз. Күндізгі қарым-қатынастарың жақсы және түнгі десе? Иә, Аллаға шүкір. Главное, еркек адамды түсіне білу керек екен ғой, былай қарағанда. Мен мысалы қызғана берсем, үйте берсем, тексеріп, телефонын қайта-қайта ұрса берсем, ол да жалып кетуші еді негізі. Мен оны қалай бар, солай жіберіп қоямын. Мен оны ана еще әйелі как мама сияқты болған ғой, ананы же үйт деп ше. Сөйтіп айтады, иә? Иә. Мынаны кей, ананы надоел жеме. дейді да, сол сөйтіп айта береді дейді.
Ол мен өзім так үлкен адаммын ғой, білемін оны дейді да. Анан Иә. бүйттің ба деп телефондан да звондайды дейді, маған ұнамайды ондай дейді. Или басынан маған солай айтты ма? Мен и так ондай сұрамаймын негізі. Басынан сөйтіп айтқан, бірақ ұнамайды маған сондай әйелдер мамасы сияқты деген. Мамасы сияқты болып кеткен ғой, иә? Иә. Мен оның қайда екенін де қызықпайды екенмін, кіммен жүргенін де қызықпаймын вообще. Өзі келеді әйтеуір жеп қоямын, болды. Телефонында бір-екі рет тексерген, бірақ одан кейін ұрысқа шығарған да жоқпын мен. Анау саған сөйтіп жазыпты ғой. Бірақ прикол ретінде бір рет айтқам. Сағынып жүрген болса бармайсыз ба деп ше. Сол сөйтіп былай жеткізем да, ол прямо ұрысып, сен сөйтіпсің, жазыпты ғой саған деп сөйтіп айтпаймын да. Алдап солап сөйтсең нормально болатын сияқты. Еркек адам алданатын сияқты ғой. Былай отырыстарға, тойларға кіммен барады? Менімен. Да? Ана әйелмен барған көрмеппін. Менімен барады, сосын достары таңғалады ғой. Мына жас әйелін алып кепті деп. Сосын әйелдер бүйтіп бежірейіп отырады деп қабақтарын үйіп маған. Жыны кеп тұрады, иә? Бірінші әйелдер. Иә, бірінші әйелдер ғой, енді бәрі менің де досымды сөйтіп кетпесін деген сияқты. Бүйтіп қарап, бүйтіп аларып отырады ғой маған. Тез отырып кетейікші деп айтамын ғой. Сен не қысыласың? Сен менің әйелімсің, сен қысылма дейді ғой маған кейін. Еще үлкен ойбай бұнда тұра тұр. Столында отырасың солардың. Еще ата мен әжелер ғой, бір сөзбен айтқан енді дым ренжімеңіздер. Сонда үлкен кісілер жаңағыдай ет бейт, мен Асекем айтпақшы бейт, саусақтарын жалап, бөліп, үлкен қасында әйелдері, апаларымыз, сонымен жаңағы деп ше бастайды. Сен отырсың, тұп-тұмпақ жап-жас қыз боп. Бүйтіп қарайды қойсаң, қыр-қыр деп ше, бетіңе бірдеңе деп баспады ма? Жоқ, ештеңе басқан жоқ, бірақ аларып, бүйтіп қарап отырады, бүйтіп. Аталарымыз армандап жаңағы. Маған андай не құйып беріп, кола андай-мындай құйып беріп. Шіркін-ай. Аналар да армандап кетеді ғой. Тойдан кейін қаншама қырылыс болды деші. Апаларымыз бен аталарымыздың үйінде. Қызық. Сол. Но мен әйелім деп еще мақтанып, басқа бір көрмеген достарына да, но менің әйелім деп сразу. Мақтанып жүреді. Бүйтіп қарайды. Мақтанып жүреді. Иә, мақтанып жүреді. Қызғанып, еще бір жерге қарап қалсам, неге қарап тұрсың сен? Қатты қызғанып, бір жерге қарап, еркек тұрған болса, қызғанып қалады кәдімгідей, ұрысып. Ой, неге қарайсың сен деп. Ойбай, қойыңызшы деймін ғой мен. Маған сізден басқасы керек емес дейсем. Ой, деп жаным ау, еркем ау деп еркелетіп кетеді. Ол енді өзінің жасы үлкен болғаннан кейін ба сол. Соның фобиясы ғой, басқа еркекке қарап, жас еркекке қарап қалу деген. Сол. Еще телефонымды да арасында тексеріп тұрады. Не кіммен сөйлесіп жүрген екен бұл деп. Мен код қоймаймын, жасырмаймын ештеңені. Жасаруға стараться етіп жүр ма одан сайын? Жас әйелмен жасарып жүр ма? Иә, жасарып жүр. Еще айтады, бетімдегі кішкене әжімдерді операция жасатсақ бекен деп. Ойбай! Сол. Жасаттыңыз деймін ғой мен. Бұлай төсекте қосылған кезде қалай болды деп сұрай ма? Сұрайды, е. Қалай болды, ұнады ма деп сұрайды. Уақыты қалай деп сұрай ма? Уақытын сұрамайды, енді ұнады ма саған дейді. Иә деймін мен. Сосын болды, е. Ондай қысылы, басында қысылатын, енді қазір ондай емес. Ашылдым деп. Ашылдым кәдімгідей. Басында айтуға ұялатынмын ғой. Еще светті өшіріңізші деп. Сөйтіп айтатын ба едің? Иә. Кейін сіздің курсыңыздағаннан кейін бәрі нормально болып кетті. Оған да ұнап кетті да, потому что ондай жабық не ұнамайды екен да. Ашық, кәдімгі, как она есть солай. Төсекте қалай бар солай, еркін қимылдайтын, иә? Сондай ұнайды екен оған. Может, егер мен де солай жүре бергенімде, может, үшіншісін алатын беді, шынымен де, может, білмедім енді. Қасқа. Не деген күш ол? Қуат айналайын ау. Не ішеді? Бір айтып қойсын. Ешқандай дәрі ішпей ма? Виагра. Жоқ, спортпен айналысады кәдімгідей. Еще өзіне кәдімгі андай химикат заттарды көп жемей, табиғи ет қой, қазақи кәдімгі өзіміздің еттен сол жақсы көріп жейді. Қымыз, шұбат, айран деген сияқты сондайларды ішеді. Күшті.
Керемет жігіттер, құлақтарыңызға алтын сырға айналайын. Атамыздан үйреніңдерші, бір 5 минутқа жете алмай шаба алмай жатсыңдар ғой. Жазып жатыр айналайын қатындарың. Сендерге айтуға ұялады. Үшінші, екінші қатын денсаулыққа қараңдаршы айналайындар. Бір адам нервісін қоздырады ше. Атамыз алысқа шабады екен сөйтіп. Дұрыс. Вообще сіздерде той болды ма? Менде болған жоқ, потому что мен өзім достарым бар ғой енді былай қарағанда. Достарымның қасында енді ақ көйлекпен, ол костюм шалбармен шығу былай логично тура келмейді ғой. Ұялатын сияқтымын туысқандарымның алдында. Ақ көйлекпен шығуға сен ұяласың ба? Жоқ, қасымда күйеуіммен шығуға да енді жасы үлкен ғой. Менің туысқандарым да жартысы почти білмейді менің жолдасымның үлкен екенін. Ойбай, осыны сұрамаппын. Сен туысқандарың, мамаң көзқарасы қалай болды? Мамамның көзқарасы нормально болды енді. Өзіңе ұнап тұрса шық деді. Еще намаз оқитын болса Алладан қорқады ғой деді. Ал басқа туысқандарым енді көрді, бірақ оның 60-ға шығайын деп тұрғанын білген жоқ. Ешкім жасын сұраған да жоқ. Еще оның кәрі екенін ешкім айтқан жоқ маған. Потому что жас көрініп тұр да ол ше. Мен ойлаймын, мынандай тұрмысқа шықты, қай жаққа шығыпты, ана басқа елге шығыпты, деп жылы жаба салған сияқты, ашығын былай айтпай. Бірақ ақ көйлек киюді армандадың ба? Негізі әрбір әйел армандайды ғой. Мен де армандадым. Бірақ енді өкінішке орай бәрібір болмайды. Өмір бақи кие алмаймын енді оны. Күйеуіңе былай айтпайсың ба? Мен де киімге той жасайықшы. Киім келеді деп айтам, бірақ давай дейді. Мен ол туысқандарын қалай шақырам оған, еще ұятты подружкаларымды қалай шақырам. Өзің қысыласың ба күйеуіңнен? Қысылатын сияқтымын. Еще жасын сұраса қысылып қалам да. Қысыласың ба бәрібір? Несін, қайда жұмыс жасайтын айтасың, бірақ жасы неше жас үлкен десе үндемей қаласың ғой. Бәрі таңғалама өйткені. Таңғалады да, себебі бір-екі рет адамға айтқан, ойбай, басқа адам табылмады ма не саған деп сөйтіп айтады. Не болды саған, не көрінді деп айтады, сөйтіп айтады. Мен де соны сұрап жатырмын ғой соны. Жап-жассың ғой деп. Сыртта жүрген кезде барлығы бүйтіп таңғалып қарамай ма? Таңғалып қарамайды. Қызы мен әкесі деп ойлайды ма әлде? Жоқ, олай вообще өйтіп ойламайды. Бірақ андай бір киім алуға барған кезде, не істеген кезде жаңағы бір рет не деп айтқан? Для подросток па деп сұраған. Ана киімге ше, қызыңызға ма для подросток деп не істеген ғой? Мына қызыңызға ма деп сұрағанда сосын жоқ, ол менің әйелім дейді ғой, күле береді содан. Мен қызыңа ма деп сұрағаны деп. Бір рет сұраған, сол кезде болды. Ата өзінің шашын бояп сосын жас көрінуге тырысады енді. Дене бітімі мынандай жасқа ұқсайды, бірақ әжімдер бәрібір айтып қояды шашының ақтығы. Шашы ақты. Краскілемейді ма? Краскілейді. Маған үйленгеннен кейін краскілей бастаған. Дейікші. Атамыз жасарып жатыр. Өзіңнің ашық ойыңды айтып кетші. Мысалы, сенің қызың кейін осылай үлкен кісіге шығамын десе, сен қарсы болмайсың ба? Негізі мен сияқты қазіргі күйеуімдей жігіт табылса, негізі қарсы болмаймын. Екінші әйелі болып шығамын десе ше? Қарсы емеспін. Қазіргі күйеуімдей болса, егер сыйлап, жақсы көріп, сол еркелетіп өтетін болса, қарсы емеспін. Студиямызға уақытыңды бөліп келгеніңе мың алғыс. Тағы да әркімнің өзінің таңдауы бар. Сенің таңдауыңа біз ешқашан келіп сөзімізді айтып, қарсылығымызды білдіре алмаймыз. Өйткені әр адамның өзінің тағдыры, өзінің өмірі өз қолында, менің ойымша. Біздікі тек сенің ешкімге айтылмаған құпияңды тыңдау ғана болды. Құпияңмен бөліскеніңе рахмет. Мен ойлаймын, әр адамға біз ештеңе айта алмаймыз бұл жерде. Бұлай жаса, бұлай жасама деп. Әркімнің өзінің таңдауы бар. Бірақ әр қыз келіншек бақытты болуға лайықты және единственная болуға лайықты. Өздеріңіз таңдауды дұрыс жасаңыздар, жандарым. Бүгінгі подкаст шығарылмас сіздерге ұнады деген ойдамын. Ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар. Всех люблю и обожаю.